Құрметті оқырман балалар, сіздерді оқыңыз, әлемді танып біліңіз атты кітап саяхатына шақырамын. Әлемтану қоғамның қалыптасуы, жұмыс істеуі және дамуы туралы зерттейтін ғылым. Ал бұл ғылым кітап оқу арқылы келеді. Балалық шағыңнан бастап кітап оқысаңыз, сол арқылы қоршаған әлемді танып біле бастайсыз. 2008 және 2013 жылдары Қазақ энциклопедиясы баспасынан шыққан 3 томдық балалар энциклопедиясы күнделікті сабақтарға байланысты пәндік ұғымдар жөнінде әлемнің ұлы ғұламалары мен ақын жазушылары туралы қысқаша деректер келтірілген. Таңғажайыптар әлемі көпшілікке арналған энциклопедияда табиғат құпиялары, ауадағы елестер, ғарыш кезбелері, өлі, тірі сулар туралы мәліметтермен қатар адам баласының өмірінің толық құпиясы, генетикасы, оның экстрасенсорлық қасиеттері, мистика мен хиромантия туралы жазылған. Әлемде талай қызық бар. Ғажайып құбылыстар энциклопедиясы, табиғаттың құпия сыры, біздің арғы тегіміз, жер мен аспан төңірегіндегі құбылыстар толы әсерлі жазылған кітап. Елшібек Жанаттың таныма кітабы, адам айтса сенгісіз ғажайыптар мен қилы-қилы қызықтар, көзге көрінбейтін кереметтер туралы жазылған кітап. Мысалы, адам қабілеті шексіз рубрикасында бір қолмен жазу жазып, екінші қолмен сурет салатын Литва тұрғыны Лина Ченен, сөздерді тез оқитын Бестербек Бекберовтың таланты жазылса, ғылым мен техника әлемі рубрикасында Америкадағы 1 секундта 650 миллион операция орындайтын Крей атты компьютер, неміс Пауль Меллердің ұшатын автомобиль, жапондық Ташиба фирмасының әмбебап сағаты туралы айтылса, ғарыш ғажаптары рубрикасында аспан әлемінің қызықтарына кеңелеміз. Ахмет Тоқтабайдың «Қазақтың киелі жерлері» атты кітапқа Қожа Ахмет Яссауи мавзолейінің зерттеу тарихы, Сарайшықтың Аққу көлі, қазақ моншалары, хандар мен батырлар, билер туралы, қазақтың тұңғыш сәулетшісі Баязит Сәтбаев, генералдар Ғабайдолла Шыңғысхан мен Сабыр Рахимов өмірлерінен фактілер берілген. Сонымен қатар Наурыз, бата ойындар, жанама ат қою дәстүрлері туралы зерттеулер де берілген. Әлем әдебиеті сериясымен 2007 жылы шыққан Сәукетаев Тұрысбектің «Көне дүние кемеңгері» атты кітабын ұсынамын. Қазақ оқырмандарына көбі көне дүние кемеңгерлерінің атын білсе де, затына қанық емес. Осы олқылықты толтыру үшін ежелгі Эллада мен Мысырда, Қытай мен Үндістан түбегіндегі ұлы ойшылдар Демокрит, Диоген, Пифагор, Юлий Цезарь, Эзоп, тағы да басқа адамдардың өмір тарихы, үлгі сөздері жүйеленіп, тиянақты зерделенген. Ұрпағына уран болған аналар кітабында қазақ даласында өмір сүрген Данагөй, ақылды Бөрте ханым, Қызы Аяна, Дарабоз ана, Зере әже сынды асыл текті әзіз аналар мен батыр аналар туралы көптеген мәліметтер берілген. Спорт әлемі назарымыздан қалмас үшін балаларға арналған спорт анықтамалығын ұсынамыз. Олимпиадалық ойындардың шығу тарихына, спорт түрлеріне, жарыс ережелеріне толықтай анықтама беретін кітап. Адам организміне сиқырлы саяхат атты кітабы қазақша, орысша екі тілде жазылған. Адам организмі туралы түсінікті тілде саяхат жасау арқылы мәлімет алуға мүмкіндік жасалған. Жануарлар әлемі атты кітап. Оның ішінде 4 түлік малдың маңызы, жас ерекшелігіне қарай олардың аталуы, еттерінен тамақ жасау жолдары және түліктер туралы балаларға жасырылған жұмбақтар мен мақалдар беріліп, кітапты оқуға қызықтыра түседі. Динозавры атты 4D форматында шыққан смартфон құрылғы арқылы оқылатын, үлкейтіліп, қозғалысқа енетін динозаврлар әлеміне кіріп, виртуалды тамашалай аласыздар. Математика әлемі кітабы оқушыларды сандар жайлы, математик ғылымдар туралы қызықты мәліметтермен толықтырылған кітап. Сауытбек Абдрахмановтың «Календарь человечества» атты кітабында әр жылдың, әр күнде дүниеге келген тарихи тұлғалар туралы енгізілген. Сонымен қатар тарихи даталы күндерден де қысқаша мәлімет берілген. Балалар, әлемді кітап оқу арқылы танимыз. Осы және басқа да кітаптар сіздерді қызықтырса, біздің кітапханаға келіңіздер. Біз сіздерді күтеміз.